жөтел қысып, кеуде қысылып. Қызу көтерілсе, тез арада симптомдарды жеңілдету және дәрігерге қашан қаралу керектігін білу үшін нақты қадамдар жасайық. Жоғарғы тыныс жолдары қабынған кезде, қақырық қоюланып, шығару қиынға соғатын жөтел жиі кездеседі. Қабыну қақырықты қою етеді, қабыну қақырықты жапсырылсыздық етеді. Сусыздану. Бұл қақырықты одан әрі қоюлатады, қозғалуы қиындайды. Құрғақ үй ішіндегі ауа, таяз тыныс алу. Бұл мәселені одан әрі ушықтырады. Қарапайым, қауіпсіз шаралар жиі көмектеседі. Су шай сорпа. Қайнаған судан емес, жылы буды қысқа уақыт ішінде жұмсақ түрде жұтыңыз. Бөлмені сәл ылғалды ұстаңыз. Кеуденің төменгі бөлігін жеңіл уқалау, терең, баяу жөтелу, бақыланатын ысқыру. Дәріханадан тыс қақырық түсіретін дәрілер көмектесуі мүмкін. Әрқашан өнім нұсқауларын орындаңыз. Қызу туралы не айтамыз? 38-35 дж шамасындағы температура қалыпты иммундық реакция болуы мүмкін. Демалыңыз. Жылы жамылыңыз, сұйықтықты көбейтіңіз. 38 жоғары несі өте ыңғайсыз қызуды емдеңіз, нұсқауларға сәйкес дәрілер. Қатты ентігу. Кеуде ауруы. Қақырықта қан 48-72 сағаттан артық созылған қызу. Егер пациент бала, егер жүкті, егер созылмалы ауруы бар, бұл белгілер болса, шұғыл медициналық көмекке жүгініңіз. Ерте. Қарапайым әрекеттер асқынулардың алдын алады. Бірақ белгілер ауыр болса, дәрігерге хабарласудан тартынбаңыз.